Кримсько-татарські пісні, національні танці у канані дітей, міжнародний фестиваль «Татлий Сєс» вкотре підкорює столицю. Щоб вийти на сцену головного дитячого кримсько-татарського фестивалю, учасникам довелося пройти відбіркові етапи в Криму, Херсонській області та Києві. Серед маленьких артистів на сцені будуть гості з Туреччини та Литви. «Татлий Сєс» відбудеться 22 червня в столичному «Фрідом Холі». Про підготовку до грандіозного кримсько-татарського шоу розкажуть наші юні колеги з телеканалу «Ля-Ле». Менің адым Эмил. Менің адым есе Джемил. Анда есе камера артында Инаят тұра. Эй, Инаят, селам бер. Шымды есе біз сізге татлы сес адлы халқара бала фестиваліне насыл азырлықлар алып барылғанының көстерейжекміз. Кебера берлікті сізге бір сыр ашычақмыз. Біз фестивалінің пешкілетшалары азырлыған баяғы бекіле нөлменен бақшышлар ақында тариф әдежеміз. Азыр олсаныз, башлаймыз. Шында біз Лафетерах Татлы Сес фестивалінің организаторыне. Бұ Алия Хаджабадинова. Алия, айтыныз не азырладыңыз? Бұл үл біз бек чоқ мұнерақтылы шелер, бізім іштіракшылерімізге азырладық. Біріншіден бізім іштіракшылеріміз Киевге көчкен Қырымдан Артек деген лагерінде яшаджақ бар, еліштіретекіміз біз оларыны. Анда ойын, вокал, актерлық ұсталығы бойынша мастер-класстарыны оларға берекіміз, ведберсілеріні мешур артистеріміз берекіп. Амма әңгілімізден ғайры біз әсас репетицияларымызны да кечерекіміз. Сау олыңыз, Әлия ханым. Сау олыңыз, Әлия ханым. Әлмасты та, бізге бұттың сырларыны ашыңыз. Лөтен, аңлатыңыз. Сүрпризлер чоқ олынжа. Бұттың сырларыны ашысам, мерақылы құрылмаз. Ама шуны айрыжа қайт етмеген істейін, бұл ел атты Түркиядың балачықлар келеджек. Менім адым Әмін 6 ешіндейім. Адым Әлянур 8 ешіндейім. Менім адым Имран, мен 8 ешіндейім. Біз Истанбулда ешәйім. Бізде де фестивалді бекілейміз. Қайрым әркезге әнді белі олған Литванияда келген үштіракшілі кечкен селе олар өз дебютны тағдым еттілі. Бұл ел бұс оларыны текрар беклейміз. Умымен алсақ, Татлы Сес фестивалінде 100-ден зияды үштіракшілеріміз олажақ. Олар әпсіақмез жетті Херсон вилаетінде ве Киевде бірінжі басамағымдан кечтілер. Үштіракшілер бірінжі ярышында өз ішлеріні елаған еді. Фестивальде іштірак етмек үчін 200-ден бала ризаларыны елады. Ән істедатлы бала чықларыны ве парлақ чықышларыны сайламаға қиын еді. Ама біз оларыны белгіледік ве финалда сіз оларыны көрерсіңіз. Жарыс финалистері насыл етіп сайланды? Бұны біз Татлы Сес жюри азасында Джемил Кариковтан сұрармыз. Селам алейкум, Джемил аға. Алейкум селам. Чоқ сау оңыз, дәвет еттіңіз мені. Не айтпақ болқын бұл ярыш ақында? Әлбет, біз ең біріншіден істедатқа сасландық. Не қадар іштіракшілер істедатлы. Дабыр мұйым мәселе, әлбет, ол тыршықлық, қайретлік. Не қадар яқшы шабышылар іштіракшілер, әне бағалар, табыр мұйым мәселе репертуар. Бұл репертуарларда не қадар мили шизгілік бар. Бұл ісаслар, бұл менімше, бұл яқшы, бұл ісаслар. Біз бүгін сізге Татлы Сес фестивалі азырлануларын сырларын ашыма тарыштық. Әнді әсетте қошма қалды фестиваль. Июнның 22-сінде өткерілінеджек. Сат 6-да Фридом концерт салонында кешедегі ақында айтмаға керек. Біз сізні бекілі ежеміз. Келініз фестиваль бек мирақлы бешайын оладжақ. Олды чихардың сағылыңыз.